Мен бала күнімде естуші едім. Біздің қазақ сартты көрсе күлуші еді. Енең дұрайын. Кен қолтық шүлдіреген тәжік. Арқадан үй төбесіне салам деп қам сартқан. Бұтадан қорыққан. Көз көргенде әке үке десіп. Шығып кетсе қызым боқтасқан. Сарт сорт деген осы деп. Ноғайды көрсе, оны да боқтап күлуші еді. Түйеден қорыққан ноғай, атқа мінсе шаршап, жаяу жүрсе демін алады. Ноғай дегенше ноқай десеңші. Түкке ыңғайы келмейді. Солдат ноғай, қашқын ноғай, бәшәлшік ноғай деп. Орысқа да күлуші еді. Ауылды көрсе шапқан, жаман, сасырбас орыс деп. Орыс ойына келгенін қылат деген. Не айтса соған нанат, ұзон құлақты тауып бер депті деп. Сонда мен ойлаушым. Ей, Құдай ай, бізден басқа халықтың бәрі антырған, жаман келеді екен. Ең тәуір халық біз екен біз деп. Әлгі айтылмыш сөздерді бір үлкен қызық көріп, қуанып, күлуші едім. Енді қарап тұрсам, сарттың екпеген егіні жоқ, шығармаған жемісі жоқ, саудегерінің жүрмеген жері жоқ, қылмаған шеберлігі жоқ. Өзімен өзі әуре болып, бірімен бірі ешбір шақары жауласпайды. Орысқа қарамай тұрғанда қазақтың өлісінің ақиреттігін, тірісінің киімін сол жеткізіп тұрды. Әке балаға қимайтығын малыңды кірелеп солайдап кетіп тұрды ғой. Орысқа қараған соңда, орыстың өнерлерінің бізден олар көп үйреніп кетті. Үлкен байлар да, үлкен молдалар да, ептілік, қырмызылық, сыпайылық, бәрі соларда. Ноғайға қарасам, солдаттыққа да шыдайды, кедейлікке де шыдайды, қазаға да шыдайды, молда медресе сақтап, дін күтуге де шыдайды. Еңбек қылып мал табудың да жөнін солар біледі. Салтанат, әсем де соларда. Оның малдыларына құзғын тамағымыз үшін біріміз жалша, біріміз қош алушымыз. Біздің ең байымызда сенің шақшы аяғың білен пішіратырға қойған иден түгіл шық сасық қазақ деп үйінен қоп шығарады. Оның бәрі бірін бірі қуып қор болмай, шаруа қуып, өнер тауып, мал тауып, зор болғандығы әсері. Орыс қайтар сөзде жоқ. Бағанағы мақтан, бағанағы қуанған, күлген сөздеріміз қайда?